Сәлеметсіздер балалар, математика сабағы бастайық. 15-ші сабақ рубль. Валютамен орындалатын операциялар. Осы сабақта сен басқа мемлекеттердің валютасын танисың және айырбастауды үйренесің. Рубль ресей валютасына атауы. 1 рубль тең болады 100 копейка. 1-ші атау. Қазақстаннан ресейге келген туристер кәдесыйлар сатып алмақшы болды. Кәдесый сатып алуға қажетті соманы рубльмен және копейкамен төлеуге көмектес. 360 рубль тең болады 100 рубльдан 3-ау, 10 рубльдан 6-ау. 345 рубль тең болады 100 рубль қосылған 50 рубльдан 4-ау, қосылған 10 рубльдан 4-ау, қосылған 5 рубль. 550 рубл тең болады 50 рубл қосылған 500 рубл. Екінші атау есепте кері амал орындау арқылы сыныптасыңның есептегенін тексер. Қанекей балалар өзіміз есептеп көрек. Есептеп болдық па? Тексерек. Үшінші атау амалдарды орында. 8 рубл 50 копейка азайтылған 7 рубл 10 копейка тең болады 1 рубл 40 копейка. 12 жыл 8 ай қосылған 4 ай тең болады 13 жыл. 9 сағат 10 минут азайтылған 3 сағат 40 минут тең болады 5 сағат 30 минут. 7 тәулік 8 сағат қосылған 2 тәулік 20 сағат тең болады 10 тәулік 4 сағат. 10 сағат 45 минут қосылған 12 сағат 38 минут тең болады 23 сағат 23 минут. 5 апта 2 күн азайтылған 4 апта 6 күн тең болады 3 күн. 4-ші атау А бөлігі рубльмен берілген бағаларды қарап көр. Заттардың құнын қағаз ақша жинағының қосындысы түрінде жаз. Тұрмыстық техника сатып алу үшін ресейлік бір отбасы өз бюджетінен 50 мың рубль бөлді. Бұл ақшаға қандай тұрмыстық техникалар сатып алуға болады? Әр түрлі нұсқаны қарастыр. Соманы қағаз ақшамен жинақтауға көмектес. Бізге 50 мың рубль ішіндегі заттарды алу керек. Онда біз 45 мың қосылған 5 мың тең болады 50 мың рубл. Немесе 28 мың қосылған 21 мың тең болады 49 мың рубл. 32 мың қосылған 6 мың қосылған 4 мың тең болады 42 мың. 5-ші атауы тапсырманы орында. Периметрі 420 мм 64 см 460 мм-ге тең тік төртбұрыштардың ені мен ұзындығының мүмкін болатын нұсқасын сантиметрмен жаз. Әрбір тік төртбұрыштың ауданын тап. 420 мм тең болады 42 сантиметр, 460 мм тең болады 46 сантиметр. Егер периметрі 42 сантиметр болса, ұзындығы 15 немесе ұзындығы 15 ені 6 немесе ұзындығы 11 ені 10. Немесе ұзындығы 18 ені 3 болады. Егер ұзындығы 15 ені 6 болса, ауданы 90 болады. Яғни ұзындығы мен енін көбейткенде 90 шығады. Ұзындығы 11 болған кезде ені 10, сонда ауданы 110 болады. Ұзындығы 18 болған кезде ені 3, ауданы 54 болады. Тура осылай қалған екеуінде жазып тексеріп алыңдар. 6-шы жатуы есепті шығар. Әжей ресейде ақ және қызыл түсті 9 шумақ тоқыма жіп сатып алды. Қызыл жіпке ол 320 рубль, ал ақ жіпке 400 рубль төледі. Егер жіп шумақтарының бағасы бірдей болса, әжей қанша ақ және қанша қызыл жіп сатып алды? Қысқа шартын жазып алайық. Енді шешуі. Алдымен барлығына қанша жұмсалғанын есептейміз. 320-ға қосамыз 400-ді, тең болады 720.
Енді бір орамға қанша жұмсалғанын табу үшін 720-ны 9-ға бөлеміз. Тең болады 80. Енді біз қызылға жұмсалған ақшаны бөлеміз 80-ге, тең болады 4. Ал ақтыкі 400-ді бөлеміз 4-ке, тең болады 100. Сонда жауабымыз әже 100 ақ және 4 қызыл жіп сатып алды. 7-ші атау есепті шығар. Дүкеннен әр қайсысы 54 рубльден 4 тарелка және 2 саптаяқ сатып алынды. Егер 1 саптаяқ 1 тарелкеден 2 есе арзан тұратын болса, 4 тарелке мен 2 саптаяқты қанша рубльге сатып алуға болады? Қысқаша шартын жазалайық. Енді шешуі. Алдымен саптаяқтықын есептейміз. 54-ті бөлеміз 2-ге, тең болады 27 рубль. Ал барлығы болса 54-ті көбейтеміз 4-ке, қосамыз 27-ні көбейтеміз 2-ке. Сонда тең болады 270 рубль. 8-ші жаттығу А бөлігі. Сұраққа жауап бер. 596 долларға ұн, 653 долларға қант және 386 долларға сүт сатып алу үшін кәсіпкерге 2000 доллар жеткілікті ме? Бұлардың бәрін сатып алу үшін қанша доллар жұмсалғанын есептейік. Бізге 2000 доллардан аспау керек. Сонда 596 долларды қосамыз, 653 доллар қосамыз, 386 доллар, тең болады 1635 доллар. Бұл 2000 доллардан кіші, онда 2000 доллар жеткілікті болып келеді. 8-ші жату әбілігі кесте бойынша есеп құрастыр. Нан 2 доллар, ірімшік 5 доллар, олардың сатып алған саны бірдей. Сатып алған нан мен ірімшіктің барлығы 70 доллар тұрады екен. Енді шешуі, алдымен бір дананың бағасын есептейік. Яғни 2-ге 5-ті қоссақ 7 доллар. Яғни бір нан және бір ірімшік сатып алсақ 7 доллар жұмсалады екен. Ал санын табу үшін біз барлығын, яғни нан мен бірнеше ірімшік алған кезде 70 долларды жұмсады. Оны осы 70 долларды бөлеміз. Олардың бір дананың бағасы 7-ге, сонда тең болады 10. Біз нандық есептеп алсақ болады. 10-ды 2-ге көбейтсек 20, ірімшік болса 10-ды 5-ге көбейтсек 50. Сонда жауабымыз нанға 20 доллар және ірімшікке 50 доллар жұмсалды. 9-ші атты ойлан және жауап бер. Егер Айман 3 раушангүл сатып алса, оның 140 рубль қалады. Ал 5 раушангүл сатып алса, оның 100 рублі қалады. Бір раушангүл қанша тұрады? Қысқаша шартын жазып алайық, енді шешуі. Біз X-ті бір раушангүлінің бағасы деп алдық. Онда 5X-тен 3X-ті азайтамыз, тең болады 140-тан 100-ді азайтқанда. Сонда жауабымыз бір раушангүл 20 рубль тұрады. 10-ші жаттығу тапсырманы орында. Оқушы бірдей бағада 8 қалам және 6 қарындаш сатып алды. Ол 8 қаламға 16 рубль 80 копейка төлеген болса, 6 қарындашқа қанша ақша төледі? Барлығына қанша төледі? Мүмкін болатын нұсқаларды қағаз ақша және копейкамен жинақтап көр. Қысқаша шартын жазалайық, енді шешуі. Алмен бір қалам табыламыз, 16 рубль 80 копейканы білеміз, 8-ге тең болады 2 рубль 10 копейка. Енді 6 қарындаш болса, 6-ға көбейтеміз, 2 рубль 10 копейкаға тең болады 12 рубль 60 копейка. Енді барлығын есептеу үшін 8 қалам мен 6 қарындаштың бағаларын қосамыз. 16 рубль 80 копейканы қосамыз, 12 рубль 60 копейкаға. Сонда тең болады 29 рубль 40 копейкаға. Балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.